Hello, ladies and gentlemen. Today we will continue our IELTS Writing Task 1 lecture. And today's chapter is chapter 3 and part 1, all about essay structure. In other words, I call it coherence. All right? So, let's mention about four assessment criteria. Assessment criteria деген сөз, достар, бұл тексеру, яғни сізді бағалау критериялары, яғни бір шарттары деген, талаптары деп айтсақ та болады. Біз осыған дейін task achievement не нәрсе екендігін түсіндік, бұл жерде талаптар бір берілген таблица, я болмаса бір график болатын болса, соны дұрыс түсініп, ішіндегі ақпараттарды дұрыс анализ жасап, дұрыстап жеткізе білу. Бұл task achievement бөліміне кірсе, екінші бөлім бізде coherence and cohesion деп аталады. Coherence and cohesion деген сөз is all about your logically organized essay. Сіздің эссеңіздің логикалық түрде бір-бірімен тұтас байланысып мағына бере білуі. Немесе cohesion деп те айтады бұны екінші бөлімде. Cohesion деген сіздің эссеңіздің ішіндегі әрбір бөлімнің бір-біріменен linking wordстар арқылы дұрыстап байланыста болуы. Осылардың барлығы осы бізде екінші бағалау критерияларының ішіне кіреді. Coherence and cohesion деген қазір түсінетін боламыз. Structuring your essay. The best way to structure your essay бұл coherence бөлімі. Кез келген эсседе, достар, біз мынаны білеміз. Әсіресе осы task 1 эссесінде біз мына ережені ұстануымыз керек. Бірінші introduction paragraph болады. Бұл таныстыру параграфы. Одан кейін міндетті түрде overview болу керек. Бұл overview шамалап бір эссеңіз болып жатқан уақытта эссеңіздің не жайында айтылатындығын жалпылама бір ақпарат ретінде көрсете білу. Үшінші бөлімде бізде body paragraphs болады. Яғни сіздің алдыңызға берілген таблица, я болмаса график, немесе картаның ішіндегі қандай да бір ақпараттар болатын болса, соларды бөлек-бөлек бір параграфтар ретінде көрсетуіміз керек біз деген сөз. Кейбір жағдайда екеу, кейбір жағдайда 3 body paragraph болады. Body paragraph 2-ден кем болмау керек. Бір ерекшелігі task 1 эсселердің ішінде бұл жерде conclusion болмайды, немесе қорытындылау бөлімі деген болмайды. Conclusion бөлімін қосып тұрып жазатын эссенің форматы бізде task 2, яғни IELTS-тың writing бөлімінің екінші бөліміне келген кезде сол кезде үйренетін боламыз. Әзірге оған ертелеу, осы жерді жақсылап түсініп алайық. Introduction деген не, overview деген не, body paragraph деген не. Кеттік. Introduction бөлімінде we describe what information is presented in the task. Ақпараттың, яғни бір тапсырманың ішінде қандай да бір ақпараттың берілгендігін біз жаңағыдай сипаттай білуіміз керек. Write one or maximum two sentences. Бір немесе екі сөйлемменен анықтап көрсетіп беруіңіз керексіз. Okay? Мысалы, the easiest way to write an introduction is to paraphrase the question. Яғни сізге қойылған сұрақты басқа сөздерменен қайтадан соны баяндап беру. Бұны paraphrasing деп айтады. Do not copy words from the task directly. Яғни сізге task деген кезде, яғни сұрақ беріледі ғой бір тапсырманың ішінде. Қазір мысал ретінде көрсетейін. Мысалы қараңыз. Сізге мынандай сұрақ беріледі. The chart below shows the levels of employment in different sectors of the UK economy from 1910 to 2010. Ал астымыздағы графиктің ішінде, немесе чарттың ішінде бізге дейді жұмыспен қамтылудың деңгейлерін әртүрлі секторлар бойынша, әсіресе біріккен жаңағыдай UK дейді ғой, Ұлыбритания елдеріндегі соның экономикасында 1910 жыл мен 2010 жылдың арасындағы байланысты көрсетеді. Осы жазылған сұрақты, бұл task сізге берілген тапсырма, соны introduction ретінде жазып көрсетейік. The chart below shows the levels of employment деген жерді біз былай жазаламыз. The bar chart illustrates how many people were employed in four major industry sectors from 1910 till 2010. Бұл paraphrasing, достар. Мұна берілген сөйлемнің ішіндегі кейбір сөздерді белгілі бір синонимдармен ауыстырамыз. Мысалы, chart деген бұл общий графиктер туралы айтылатын болса, оны bar chart деп көрсетеміз. Өйткені бізге берілген таблица, жаңағыдай белгілі бір график, осы сұрақтың астында тұратын график, бұл bar chart. Яғни біз осыған дейін өттік,
қандай графиктердің атаулары бар, солардың бойынша бар chart деп айтып жатырмыз, яғни нақтылап көрсетеміз. Show деген сөздің синонимі illustrate, бұл толыққанды ауыстыратын сөз. The levels of employment, яғни employmenттің жағдайы дейді, немесе бұны how many people were employed деп те басқа сөзбенен алмастырып жатырмыз. Яғни бұл жерде employment деген кезде ол жердегі сөздің меңзеп тұрған мағынасы жұмыспен қамтылған адамдар саны дегенді білдіреді негізі. Соны біз басқа сөзбен жеткізе салдық. Қанша адам жұмыспен қамтылғандығын 4 түрлі секторда. Бұл жерде in different sectors деп қанша сектор екендігін айтып тұрған жоқ, бірақ біз графиктен көреміз де. Ол графикте manufacturing бар, алдындағы чаптерларда өткенбіз тура сол сұрақты. Agriculture бар, сосын energy бар, одан кейін services деген бөлім бар. 4 түрлі секторда қалай жағдай болып жатқандығын көрсетеді. Соны біз анықтап жазып жатырмыз. Сосын sectors емес, просто сектор деген сөздің орнына industry sectors деп көрсеттік. Яғни бір индустрияның, бір өнеркәсіптің бөлімдерінде немесе секторларында қалай дамып жатқандығын, адамдардың жұмыспен қамтылуы қандай екендігін көрсететін график деп айтып жатырмыз. Яғни осындай introduction, таныстыру несі, абзац дейді ғой, яғни параграфы бізде осы берілген сұрақты басқаша сөзбенен алмастыру арқылы, парафрейзинг жасау арқылы көрсетуге болады екен. Біз осындай жаттығулар алдағы уақытта жасаймыз. Мен сізге бірнеше сондай эссенің сұрақтарын берем. Сол сұрақтарға қарай отырып, сіз introduction бөлімдерді өзіңіз жаза білу керексіз. Солар бойынша біраз практика жасаймыз. Introduction жазып жатқан уақытта three ways to paraphrase. First thing is using synonyms. Мысалы, show деген сөздің синонимі бізде illustrate болып келе береді. Деген сияқты ғой. Сол нәрселерді түсініп аламыз керек. Мысалы, changing the form of a word. Мысалы, employment деген сөзді біз не етседік? How many people were employed? Яғни қанша адамның жұмыспен қамтылғандығын көрсетті деп айтып жатырмыз. Енді мына жерде сектор деп просто секторды көрсетсе, біз four major industry sectors деп көрсеттік. Яғни бір өнеркәсіптің секторлары деген мағынаны білдіреді. Яғни просто сектор емес, және industry деген сөзді жалғау арқылы paraphrasing жасадық екенбіз. Енді overview бөлімі. Overview деген бұл жалпы эссенің барысы не туралы айтылады? Қандай ақпараттар қамтылады? Соның ішінде көзге көрінетін нәрсе не болса, сол анықталады да, сол көрінетін нәрсені жалпылама бір ақпарат ретінде көрсетеді. Осы overview бөлімінде provide a short summary of the main trends. Көрдіңіз бе? Негізгі трендтарды көрсетеді. Мысалы, бізде алдындағы лекцияларда қандай болған еді? Осы manufacturing, agriculture'лардың ішіндегі service деген бөлім, яғни сервис бөлімі өте төмен деңгейден бастап 2010 жылы ең жоғарғы деңгейде адамдардың жұмыспен қамтылған саласы екендігін көрсетті. Бұл overview ішінде жазылатын болса, анық көзге көрінетін нәрсе ретінде, пайдалы ақпарат ретінде ол өтеді, яғни overview бөлімінде. Write one or maximum two sentences. Overview бөлімінде introduction сияқты бір немесе екі сөйлеммен жазылып бітуі керек. Place your overview before or after the body paragraphs. Overview көп жағдайда introduction'нан кейін келеді, бірақ кейбір жағдайда overview бөлімін біз body paragraph'тар біткеннен кейін эссенің ең соңына да жазып қоя аламыз. Ол енді сіздің ыңғайыңызға қарай. Бірақ менің кеңесім introduction'нан кейін бірден overview жазып, одан кейін body paragraph'тарға өткен дұрыс негізі. Сонда ұмытып кетпейсіз да overview бойынша әңгімені. Overview бөлімінің күшті бір плюсы, бұл жерде бүкіл сөйлемдерді желательно overall деген сөйлеммен бастау керек. Overall, жалпы алғанда деген сөз. All in all десеңіз де болады. Overall, the services sector experienced the fastest growth and by the end of the period employed more people than the other three sectors combined. In contrast, fewer people worked in agriculture, energy and construction and manufacturing in 2010 than in 1910. Бұл жерде негізгі фактор ретінде біз сервис саласының ең жоғары деңгейде дамып кеткендігін айтып жатырмыз, және басқа да секторлардың көзге көрінетін дәрежеде төмендеп жатқандығын, төмендегендігін көрсетіп жатырмыз. Яғни overview'ді біз не істедік? Екі түрлі сөйлем арқылы баяндадық. Біреуінде өсіп жатқан индустрия саласы мен біреуінде өшіп жатқан индустрия салаларын көрсеттік. Okay? If there is no overview, your task achievement score will not be higher than band 5.
Overview бөлімін ұмытып кететін жағдайыңыз болса, достар, сіздер 5 балдан жоғары балл ала алмайсыздар. Бұны ескеріңіздер. Өте маңызды бөлім. Енді body paragraphs. Describe the main trends and the key features. Write 2 or 3 body paragraphs. Body paragraph кезінде бұл негізгі трендтарды көрсетуіңіз керексіз. Негізгі бөлімдерді біз алдыңғы чаптарларда не үйрендік? Бір графикті анализ жасауды үйрендік. Сол анализдерді дұрыс жасай алатын болсаңыз, сол жердегі негізгі өзгерістерді, негізгі элементтердің барлығын анықтап, соларды body paragraphқа енгізесіз. Body paragraph негізі 2, максимум 3 параграфтан тұрады. Сол үшін одан көп жазып, тым шамадан тыс кетіп қалмаңыз. Және бірақ параграф ретінде де қалдырып кетпеңіз. Онда да сіздің балыңызды қатты түсіріп жібереді. Окей? Соны ескеруіміз керек. Мысалға қарайық, бізде мынандай карталық сұрақтар бар. Карталық сұрақта мына жерде мысалы 3 түрлі уақыттың өзгерістерін көрсетеді. 80-ші жылдардағы жағдай, қазіргі жағдай, 2025 жылдардағы жағдай. Яғни біз бұл жерде әр жылдары болған өзгерістерді нақтылап, сипаттап көрсете білуіміз керек. Дұрыс па? Сол үшін де бізде 3 түрлі этап болғандықтан 3 түрлі body paragraph болу міндетті. Бұны графикке қарап ажыратамыз. Мынау чарттар келетін болса, чарттарға қарасаңыз, бұл жерде де судың қоры туралы айтып жатыр. Мынау тұщы су немесе жалпы судың ресурстары қайдан келіп жатыр, соларды түсіндіріп жатыр. Бұл жерде 3 түрлі график сізге бірден берілгендіктен, осы үшеуінде body paragraphтың ішіне қосып жазуыңыз керексіз. Бұл нәрсені ұмытпауыңыз керексіз. Окей? Мысалы, бағанағы біздің ақылдасып сөйлесіп түсіндіріп жатқан саламыз бұл не дейді? Agriculture, manufacturing, energy and services. Көрдіңіз бе? Сервис бөлімі қандай үлкен қарқынмен дамып кетті деген сөзді. Осы жерде біз 2 немесе 3 түрлі body paragraph жаза аламыз. Бұл жерде қандай негізгі ақпараттар бар? Identify key features дейді, бізде task achievement бөлімінде. Негізгі өзгерістерді, негізгі болып жатқан артықшылықтарды көрсете білуіміз керек. Мысалы, growing data series дейді. Өсіп бара жатқан ақпараттары қай жақта бар? Ол әрине сервис бөлімінде бар, сервис секторында бар. Declining data series. Түсіп бара жатқан ақпараттар қай жақта бар? Бұл бізде agriculture'да бар, мысалы, көк түсі өте кішірейіп бара жатыр жылдан жылға. Және energy and construction'да бізде төмендеу байқалады екен. Дұрыс па? Осыларды түсіндіреміз. Екінші body партымызда. Бірінші body'да түсіндіреміз, екінші body'да түсіндіреміз. Үшінші body'да біз fluctuating data series. Fluctuate деген бір көтеріліп, төмен түсу, қайтадан көтерілу деген сияқты. Осындай бір графикті көрсететін бөлімді үшінші body партта көрсете салсақ болады. Бұл manufacturing. Бізде manufacturing жасыл түс. Көтерілді, сосын қайтадан түсе бастады. Көрдіңіз бе? Осы трендті біз неде көрсетеміз? Осы чарттың, осы body парттың ішінде көрсетеміз. Find similarities in data and group them together. Ұқсастықтарын, мынау таблицаның ішіндегі ұқсастықтарын, артықшылықтарын бөлек-бөлек жазып, оларды уже 2 body параграфқа қосып жіберуге болады екен, достар. Ал егерде сізге мынандай бір диаграмма берілсе қайтесіз? Онда диаграмма берілсе сізде бір ағзат жасалып жатыр, окей, бұл электричество шығару, электр энергиясын өндіру бойынша ғана түсіндіреді деп қалдыра салуға болмайды, достар. Окей? Never have only one body paragraph. In this example, one cycle is equal to two body paragraphs, underground and overground. Енді бұл диаграмманы сипаттау үшін біз жердің астындағы болатын процестер деп бірінші body параграфта түсіндіріп, жердің үстінде болатын процестер деп екінші body параграфқа қосып жіберсек болады. Осы кезде біздің эссемізде 2 үлкен body параграф пайда болады да, ақпараттар толық жеткілікті болатын еді. Мынандай график берілуі мүмкін. Two cycles дейді, 2 цикл, бір цементтің шығуына ықпал ететін және цементтен кейін бетонның қалай пайда болатындығын көрсететін осындай бір 2 түрлі график берілген екен. Бұл жерде әрине 2 түрлі сурет болғандықтан 2 түрлі body параграфымыз болады. Осыны ескеруіміз керекпіз, достар. Окей? Бізде осы эссемізде, достар, conclusion бөлімі болмайды. There should be no conclusion. Ешқандай conclusion, қорытындылау бөлімі болмайды. Қорытындылау бөлімін біз task 2-де, үлкен эссе, 250 сөздік эссе жазатын кезде қолданамыз.
және ол conclusionның ішінде сіз міндетті түрде body paragraphта айтылған нәрселердің барлығын paraphrasing жасап сөйтіп әдемілеп көрсетуіңіз керексіз. Ол біраз ұзақтау процесс, бізге қазір task 1-ға бұл мүлдем қажет емес. Енді тағы бір маңызды мәселе бар. Эссені жазған кезде структурасына, құрылымына қарасаңыз, overview көп жағдайда introduction бөлімінен кейін бірден келеді, одан кейін body paragraphтар кетеді. Тура осылай overviewді body paragraphтар жазылып біткен соң ең соңғы бөлім ретінде жазуға да болады. Қалай сіздің ыңғайыңызға жарайды, солай көрсеңіз болады. Үшінші жағдайда болуы мүмкін, introduction мен overview екеуі қосылып кетеді, бір параграфтың ішінде айтылып кетуі мүмкін, достар. Содан кейін бірден body paragraph 1, body paragraph 2 and 3 деп солай кете берсеңіз болады. Осындай структураны қолдансаңыз, бұл қате болып саналмайды, қабылданады. Ең бастысы сіздің өзіңізге ұнайтын бір форматты таңдап, менің ақылым тыңдасаңыз, 3 форматтың қайсысы ыңғайлы, сол форматпен алдағы уақытта біраз эсселер жазып практика жасайтын болсаңыз, алла қаласа сіздің уже қолыңызда, көзіңізде, миыңызда үйренетін болады, достар. Мен бірінші бөлім бойынша introduction, overview, 3 body paragraph осы жүйені ұстанатын едім сіздің орныңызға болғанында. Енді сіздің таңдауыңыз өз еркіңізде, достар. Жалпы алғанда coherence, яғни сіздің эссеңіздің өзара әр бөлімдерінің өзара бір логикалық байланыста болуын қамтамасыз ету үшін осы ақпараттардың барлығына ие болуыңыз керек екен, достар. Түсіндіңіз деп ойлаймын. Түсінбеген жеріңіз болса, видеоны қайталап көріңіз, маған жекеге хабарласыңыз. Сізге түсіндіріп, барлығын үйретіп беруге дайынбыз, достар. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлематты болыңыздар.